Адамнан ар кеткенше жан кеткені жақсы. Өйткені сенің көптеген жақсылықтарың адамдардың есінде қалмауы мүмкін. Бірақ кішігірім қателіктерің ешқашан ұмытылмайды. Қабырға артындағы мың дұшпаннан жаныңда жүрген бір дұшпан қауіпті. Жабайы аңдардан қорқудың қажеті жоқ. Жаман достан қорқыңыз. Өйткені жабайы аң тәніңді жараласа, жаман дос жаныңды жаралайды. Неғұрлым терең қазсаң, соғұрлым кірбің табасың. Адамдардың барлығы айналасындағыларды өзгерткісі келеді, бірақ өзін өзгертуді ойламайды. Өзің жақтырмайтын нәрсені өзгеге де тең көрме. Кедейлік дегеніміз мүмкіндіктің азайғаны емес, қомағайлықтың артқаны. Аз жесең көп өмір сүресің. Өзіне өзі ор қазған адамға ешкім де ештеңе де көмектесе алмайды. Бір нәрсені бастау үшін ұлы адам болу қажет емес, бірақ ұлы адам болғыңыз келсе, бастау сіздің ең үлкен парызыңыз. Менің рұқсатымсыз мені ешкім ренжіте алмайды. Ашулы кезде тіліне ие болған адам нағыз ұлы адам. Жаман мінез құлқы бар адамнан аулақ жүріңіз, өйткені сынықтан басқаның бәрі жұғады. Егер сіз биікке шыққыңыз келсе, тек өз аяғыңызбен шығыңыз. Өзіңізге сенім артыңыз. Уақыт өтеді, бірақ айтылған сөз ешқашан өшпейді. Сұлулық әйелдің бақыты, қадірін білмесе соры. Кек алғың келсе, екі қабыр қаз. Бұқа мүйізінен, адам тілінен байланар. Адамды бақытынан айыратын үш нәрсе: өткенге өкіну, болашаққа алаңдау, бүгінгі күннің қадіріне жетпеу. Білімдімен дос болсаң, сасқанда ақыл берер. Егер бай болғың келсе, ақша табуды ғана емес, оны үнемдеуді де үйрен. Атың жақсы болса, ер жігіттің пырағы. Балаң жақсы болса, жан мен тәннің шырағы. Қызың жақсы болса, жайқалып өскен құрағы. Әйелің жақсы болса, бірінші иманың, екінші жиғаның, үшінші ырысыңның тұрағы. Тұзаққа түскен бұлбұлдан еркін жүрген торғай артық. Жүректің біз білмейтін өз ақылы бар. Адам баласы шындығының ашылып қалуынан өлердей қорқып жүрсе, бұдан артық бақытсыздық жоқ. Адамдар сіздің кісілігіңізге сенсін дейсіз бе? Ендеше оларды айтып мақтанбаңыз. Адам өзі неғұрлым ізгі болса, соғұрлым басқалардан да соны байқайды. Кешегі күнмен емес, ертеңгі күнмен емес, бүгінгі күнмен өмір сүр. Адамды ақылға жетелейтін үш жол бар. Біріншісі тәжірибе жолы, ол ащы жол. Екіншісі еліктеу жолы, ол ең жеңіл жол. Ал үшіншісі ойлау жолы, ол ең таза жол. Өз эмоцияларыңды басқаруды үйрен, әйтпесе ол сені басқара бастайды. Берсең аларсың, ексең орарсың. Қолы ашықтың жолы ашық. Жұмадан үміт күтсең, бейсенбіден әрекетке көш. Сен өзгеге күлме, саған да күлетіндер табылады. Сапарға шығарда қазақтан серігің болсын. Бір келін алдым, отырдым, екі келін алдым, тік тұрдым, үш келін алдым, жүгірдім. Жалқауға іс тапсырсаң, атаңнан артық насихат айтар. Қонағың келсе есіктен, ризығың кірер тесіктен. Үй таңдама, қоныс таңда.
Еңбек адамды үш зұлымдықтан арашалайды: зерігуден, жамандық жасаудан және мұқтаждықтан. Жеке пікірі бар адамға ғана бір нәрсеге тұрарлық адам болады. Тумай жатып толдым деме, толмай жатып болдым деме. Ар жазасы бар жазадан ауыр. Жауға жалынба, досқа тарылма. Ұлттың тілі сол ұлттың жаны, жан дүниесі. Ол жүректі соқтырып тұрған қан тамыры сияқты. Егер де қан тамыры жабылып қалса, жүрек те соғуын тоқтатпай ма? Адамзатқа не керек? Сүймек, сезбек, кимек, харекет қылмақ, жүгірмек, ақылмен ойлап сөйлемек. Өзіңді өзгертпей өзгені өзгерту мүмкін емес. Мен ұмытпаймын, бірақ кешіре аламын. Мені жетістігіме бола құрметтемеңдер, құлаған жерімнен қайта тұра алғаным үшін бағалаңдар. Қадіріңді білгің келсе, көршіңнен қарыз сұра. Қарыз қатынасты бұзады. Көшерден бұрын керуен басыңды сайла, қарыз алардан бұрын береріңді ойла. Жиеннің алғаны парыз, жезденің алғаны қарыз. Жаманнан би қойма, кесім салады. Залымнан қарыз алма, өсім салады. Қарыз беру уайым емес, қайтарып алу уайым. Саған әрең шыдайтын жерге емес, сенің келгеніңе қуанатын жерге бар. Өзін өзгеден жоғары санамаған адамның барлығы құрметке лайық жандар. Ешкім ешкімді мәжбүрлі түрде жақсы көруге міндетті емес. Сыйлаудың да шегі бар, ал махаббат шексіз болуы керек. Ақымақтың шыға алмай жүрген жеріне ақылды басын тықпайды. Баспен жұмыс істемегеннің қалтасы жұқа болады. Өмір күрес. Еврей сұрақ қоярдан бұрын өзі жауап береді. Бәрі уақытқа қарайды, ал уақыт ешкімді күтіп отырмайды.